Армысыздар, эфирде диалог. Сәуірдің бірінен елімізде көктемгі әскерге шақыру маусымы басталды. Сонда я қазір келісім шарт бойынша әскери қызметке құжаттар қабылдануда. Осы және өзге де сұрақтардың жауабын Петропавл қаласы қорғаныс істері жөндегі басқармасы, жұмылдыру дайындығы және аумақтық қорғаныс бөлімшесінің бастығы капитан Ардақ Жұмабайұлы Бекешевтен білеміз. Ардақ Жұмабайұлы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Был қанша солтүстік қазақстандық жігіт отан алдындағы әскери міндетін орындауға барады? Бізде әскерге шақыру науқаны бойынша көктемгі және күзгі болып екке бөлінеді. Сол себепті тапсырмада екеу, оның көктемгі тапсырма бойынша біз 700-ге жуық адамды биыл осы көктемгі науқан бойынша шақырамыз, соларды жібереміз. Бірінші топты сәуірдің 9-ы күні Алматы облысына жібердік. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің барлық әскери құрылымдарына біз жібереміз. Оның ішінде Қазақстан Республикасының қарулы күштер қатарына, және ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне, және мемлекеттік күзет қызметіне, және ұлттық ұланға жібереміз. Өзі жылда осы отан алдындағы әскери міндетін өтуге баратын жігіттердің саны өзі жылда бірдей бола ма? Шамамен бір шамада болады. 600 бен 700 адам арасында жібереміз. Ал құрылымдар қалай белгіленеді? Барлық құрылымдарға өзі бірдей жіберіле ме, әлде бір запрос деді ғой, мұқтаждық бойынша шақыртыла ма? Құрылымдар жаңағы айтқандай, жоғарыда айтып өткендей, бізге жоғарыдан тапсырма келеді. Сол тапсырма бойынша біз топтарды толықтырып жібереміз. Түгел қандай құрылым сұралады, сол құрылым бойынша. Сарбаздардың денсаулығы толығымен тексеріліп болды ғой, медициналық тексерістен өтті ғой. Бізде жаңа шақыру науқаны бойынша осы көктемгі медициналық тексеру жоспар бойынша 1 сәуірден бастап 30 маусым аралығында әлі толықтай барлық сарбазды өткізіп біткен жоқпыз, сол жоспар бойынша өтіліп жатыр. Денсаулықтары жайлы не айтар едіңіз? Денсаулықтары жайлы енді қанағаттандырарлық. Әзірше біз жоспарды бәрін орындап жатырмыз, қойылған талаптарды сәйкес. Мемлекеттік күзет қызметіне биылғанша сарбаз алынуы мүмкін? Біз мемлекеттік күзет қызметіне әзірше әлі жіберген жоқпыз. Ол да жоспар бойынша 28 сәуірде 20-ға жуық адам жібереміз. Олар әзірше құжаттарын дайындап жатыр. Оған қойылатын талап бөлек пе? Оның өзінің бір талаптары бар. Бой шамасы бойынша, және білімі бойынша, отбасылық жағдайлары бойынша талаптары көп оның өзінің. Өздері ниет танытатындар да жігіттер болады ғой. Осы мемлекеттік күзет қызметіне барам деген әрі. Күзет қызметі қазір енді элита болып саналады. Сондықтан олар бірінші қатарда ниет білдіргендерді тізім бойынша соларға тізімге қоямыз, олар жібереміз. Одан кейін егер жетпей атса, өзіміз талап бойынша келіп тұрғандарды жібереміз. Қашанға дейін осы әскерге, көктемгі әскерге шақыру маусымы жалғасады? 30 маусымға дейін жалғасады шақыруымыз көктемге. Қазіргі уақытта келісім шарт бойынша әскери қызметке құжаттар қабылданып жатқан көрінеді. Осыған кеңірек тоқтала кетсеңіз, қашан басталды? Қазір күнде келісім шарт бойынша ниет білдірілген әскери міндеттілерден құжаттар қабылданып жатыр. Келісім шарт бойынша әскери қызмет ол жаңағы мемлекеттік қызметтің ішінде ерекше түрі болғандықтан оған қойылатын талаптар да бар. Ол жаңа талаптарға тоқтала кетсек, олар бірінші Қазақстан Республикасының азаматтығы болу керек, жас мөлшері жаңа 19 бен 35 жас аралығында болу керек, және де міндетті түрде мерзімдік әскери қызметте өткен болу керек. Оған сәйкес өзінің әскери есептік лауазымы болу керек, немесе жаңа жоғарғы оқу орындарында, әскери кафедраларда, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің мамандандырылған мекемелерінде өзінің әскери міндетін өтеген болу керек. Осындай талаптар. Қашанға дейін жалғасады құжат қабылдау? Жалғасқанда бізге жаңағыдай оғанда өзінің несі бар, тапсырма. Сол тапсырма бойынша біз жылдың аяғына шейін сонша адамды жаңағы тапсырма бойынша адам жіберуіміз керек. Қызметке алынған әскерлерге, осы келісім шарт бойынша қызметке алынған әскерлерге қандай жағдайлар жасалынады? Жағдайларға келсек, бірінші жаңа адамға уақытылы және кепілді жалақы төлену,
ол жалақының мөлшері оның әскери қызметшінің лауазым мен әскери атағына байланысты 60 мыңнан 140 мың теңге аралығында. Және де ай сайынғы мемлекет тарапынан 20% зейнетақы қорына аударылады. Өзінің айлық еңбек ақысынан бөлек мемлекет тарапынан төленеді. Және жыл сайынғы демалыс беріледі. Оған қоса, егер әскери қызметшінің мекен жайына байланысты жолға да күндер беріледі. Өзінің сауықтыруға екі еңбек ақы көлемінде, айлық еңбек ақы көлемінде сауықтыруға жәрдем ақы төленеді. Және де қазіргі уақыттың өзекті сұрағы болып отырған тұрғын үй мәселесі. Тұрғын үй мәселесі де қарастырылған, мемлекет есебінен кепілдендірілген тұрғын үймен қамтамасыз етіледі. Және 2013 жылдың 1 қаңтарына дейінгі еңбек өтілі 10 жылға дейінгі әскери міндеттілерге, қызметшілерге мемлекет тарапынан үйді жалдамалы үйлерге жалдап тұруға ақы төленеді. Ол жаңағы бір адамға 18 шаршы метр қарастырылған болса, қажет болса, әрбір шаршы метрге 1000 теңге көлеміне дейін ақы төленеді. Сонда бір отбасына орта есеппен өңірлерге байланысты 48 мыңнан 106 мың теңге аралығында жалдамалы пәтерге ақы төленеді. Негізі келісім шарт бойынша қанша сарбаз алуға тиіссіздер? Келісім шарт бойынша бізге де оған да жаңа тапсырма бар. Бізге осы жылғы тапсырма бойынша біз 100-ге жуық әскери міндеттіні Қазақстан Республикасының қарулы күштер қатарына шақыруымыз керек. Бүгінге дейін қаншасы құжат келіп тапсырды? Шамамен 50-ге жуық адам құжат тапсырды. Оларды жаңағы талаптарға сәйкес болып, әлі әскери медициналық қараудан өтеді, байқаудан өтеді, іріктеулерден өтеді. Әлі жұмыстар жасалып жатыр, атқарылып жатыр. Келісімшарт бойынша тағы да жасалынатын жағдайлардың бірі ол медициналық қарау, жаңағы отбасы әскери міндетшінің өзіне және сонымен бірге тұратын отбасы мүшелеріне тегін медициналық мекемелерде медициналық байқаулардан өтуге тегін қарастырылған. Және де егер әскери қызметші белгілі бір себептермен жұмыс бабымен басқа бір мекен жайға ауысатын болса, онда оған өзіне екі айлық еңбек ақы көлемінде және отбасыларының әрбір мүшесіне сол бір айлық еңбек ақы мөлшерінің 50% төленеді. Сіздерде сондай-ақ әскери оқу орындарына құжаттарды қабылдау жүріп жатыр екен, осы оқу орындарды атап кетсеңіз. Бізде Қазақстан Республикасының аумағында 3 жоғарғы әскери оқу орны бар. Оның бірлігі құрлық әскерлерінің әскери институты, ол Алматы қаласында орналасқан. Онда оқу мерзімі 4 жыл. Және тағы да радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институты, ол да Алматы қаласында орналасқан. Бірақ онда оқу мерзімі 5 жыл. Және әуе қорғаныс күштерінің әскери институты, ол Ақтөбе қаласында орналасқан. Онда оқу мерзімі 4 жыл. 3 әскери жоғарғы оқу орны бар. Және бұдан қоса азаматтар Ресей Федерациясына және Беларусь Республикасының жоғарғы әскери орындарына жібереміз бізді. Оған да құжаттар қабылдану жүріп жатыр. Оған ниет білдіремін деушілер болса, Петропавл қаласының қорғаныс істер басқармасына келіп, жолуға болады, құжаттарына келуге болады. Қашан басталды құжаттарды қабылдау? Құжаттарды қабылдау енді былтыр оқу мектепті бітірген азаматтар болса, олар жылдың басынан бастап келіп тапсырып жатыр. Ал егер биыл мектеп бітіретін түлектерге олар 25 шілдеге дейін құжат қабылдау уақыты созылады. 25 шілдеге дейін уақыттары бар, оған енді келіп тапсырса болады. Қандай құжаттар талап етіледі және одан кейін осы құжаттар қабылданғаннан кейін қандай жұмыстар атқарылады? Біріншіден жаңа жеке басын куәландыратын құжаттың көшірмесі және білім туралы құжаттың көшірмесі және ұлттық бірыңғай тест бойынша алынған балдың мөлшері 50-ден жоғары болу керек. Және де жұмыс немесе оқу орнынан мінездеме, және де өмір баяны,
Тағы да 4-5 және 6 көлеміндегі фото суреті болу керек. Және қорғаныс істер басқармасында немесе бөлімдерінде әскери есепте тұру керек. Түлектерге, түлектердің өздеріне қандай талаптар қойылып отыр? Түлектердің өздеріне жаңағы дене шынықтыру жағынан жақсы болу керек. Жақсы болу керек. Одан кейін білімі жағынан жаңа айтып өттім ғой, 50 балдан жоғары болу керек. Негізі талаптардың бірі сол. Сосын жауан көбіне қарастырылатын жеңілдіктер де бар, отбасының жағдайларына байланысты оларды да ескеріледі. Тегін оқиды, шәкіртақы төленеді. Аға, шәкіртақы төленеді, тегін оқиды, мемлекеттің қарамағында болады түгел. 4 жыл және 5 жыл оқу мерзімінде түгелдей. Одан кейін сосын міндетті түрде жұмыспен қамтылады ғой. 100%-ға сол әскер, жоғары әскери оқу орындарын бітірген азаматтар, олар біріншіден әскери лейтенант деген әскери атағын алады, және де жоғарғы білім алады, азаматтық жоғарғы білім және әскери орта білім алып шығады. Олар міндеттілі 100%-ға жұмыс орнымен қамтылады. Ардақ Жұмабайұлы, осымен диалог бағдарламасы тәмам. Сізге көптен көп рахмет әңгімеңізге. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.